İnternet alayaktar kaptap kette. Bıltır Solsız Kazakstan oblısında 800'ge şuq osunday kılmız tirkelgen. Sorağısı sol saytlarmen törlü əlümettik jeliler arqılı talayda tağırga otırgızatındardın sana jıl sanap artıp barat. Al olarda izdep tabu oñay şaruwa emes әрине. Өйткені психологтардың басым бөлігі өзге елдің азаматтары. Тақырыпты аймақтағы әріптесім Самат Қайырденұлы тарқатады. Владислав Локтев төмен бағада жеңілдікпен тауар аламын деп опық жеп қалғандардың бірі. Петропавл қаласының тұрғыны 220 000 теңге тұратын видеокартаны 148 000-ға сатып алмақ болыпты. Төлемнің барлығын аударып жіберген азамат ақырында айлакердің айласына түсіп қалған. Это был город Павлодар, получается. Интернет дүкен Павлодар қаласында орналасқан екен. Менеджерлер ақшаны аударған соң 4-5 күннің ішінде тауар Петропавлға жеткізілетінін айтты. Бірақ уақыт өте келе тапсырысым сол күйі келмеді. Интернет дүкенге кірсем, пысықайлар барлық хабарландыруларын өшіріп тастапты. Хат хабарлама алысып жүрген онлайн дүкеннің байланыс телефоны да қазір өшірулі. Тәртіп сақшылары болса, саудаланған тауар қолға тимегенше есеп айырыспау керектігін ескертеді. Себебі техника мен технологияның дамыған заманында алаяқтық түрлері де артып барады. Петропавл қаласының тұрғыны өзінің интернет алаяқтықтарға алданған туралы арызбен жүгінді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190 бабының 2-ші тармағы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ол яғни алаяқтық бабы болып есептеледі. Бұл бап бойынша 4 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Енді статистикаға келетін болсақ, осы жыл басынан бастап бізде 89 факт тіркелді. Ол 89 факттың 30 фактысы осы интернет желісінде сатып алуға байланысты алданған адамдардың саны. Қазір онлайн саудада тауар аламын деп тақырға отырғандар көп. Мәселен, тек өткен жылы Солтүстік Қазақстан облысында осындай 781 қылмыс тіркелген екен. Ал олардың 163-і ғана ашылған. Пысықайлар шетелде отырып, өз істерін тындыра береді, ал оларды ұстау оңайға соқпайды. Сондықтан полиция қызметкерлері әркез сайттарға мониторинг жасап тұрады. Былтыр 1430 хабарландыру тексеріліп, оның 300-ге жуығы жалған деп бұғатталды. Самат Қайырденұлы, Қоныш Қазбеков, Петропавл, Хабар 24.